Ақтаудағы Шахмардан Есенов атындағы технологиялар және инжиниринг университеті оқытушылары ректорды негізсіз сағат қысқартты, жалақымызды кесті, әрі бітпейтін тексеру арқылы жұмыс істеуге мүмкіндік бермейді деп шағымданды. Көнбегендігіме байланысты мен қатты қудалуға түстім. Сыртымнан акт толтырды, сабақтарымды тексерді, бірақ ішінәрсе шығара алмады. Дегенменен де бір ошадудың жолы деп осы деп ойлаған болар, мені 2014 жылдан бастап айлық жалақымды қиып бастады. Мен еңбек департаментіне хабарластым. Еңбек департаменті тексере келе шындықтың, яғни ол кісінің дұрыс жауап беруден жалтарып отырғандығын, дұрыс маған кемсітушілік, яғни жасап отырғандығын дәлелдеп, мынандай соттың шешімін қолыма берді. Олар Қазақстан премьер-министріне, президент әкімшілігіне, білім министрлігіне шағым жолдаған. Ақпан айында өткен Ақтау қаласы әкімінің жылдық есебінде мәселені шешуді облыс билігінен де сұрады. 2000, мәселен, 12 жылы 7000-дай студент болса осы университетте, қазіргі таңда 3000-дай ғана студент бар. Соңғы 5 айдың ішінде 114 студент басқа жақтағы университетке ауысып кеткен. Бұл деген сөз, біздің облыстың қаншама миллиардтаған қаражат талап етті деген сөз. Осының барлығын сізге жазғанбыз. Сізден сұрағым, сіз бізді бүкіл университеттің ұжымы болмаса да ең болмағанда ынталы топты қабылдай аласыз ба? Маңғыстау облысы әкімі Әлік Айдарбаев болса, ұстаздарды біреу ұйымдастырып жүр деп санайтынын айтты. Кем оны ұйымдастырып жүрген, не себебінен ұйымдастырып жүрген, біраз білеміз. Сондықтан ретімен бұл мәселеде шешілетін болады. Жауап сонда. Университет ректоры Әділбек Ботабеков оқу орындағы тәртіппен қаржы мәселесін реттей бастағаны ұстаздарға ұнамағанын айтады. Мұғалімдердің сабақтарын комиссиямен бақылауы, артық кеткен сыйақыны қайтаруды сұрағаны дау тудырған, бірақ ол өзінің ешкімді қудаламайтынын айтады. Бір адамға саусағын тигізбеймін. Осы уақытқа дейін де саусағын тигізбеймін. Ол адамды мен бүгін де шақырамын. Келіңіздер бірге ақылдасып, қандай мәселелер көтеріп тұрсыздар? Мен бірге ойласып шешейін. Мен келіп премия беріп бастадым. 13 жылдан бастап әр мерекеге премия беріп сөйтіп бастадым. Себебі қаржылық тәртіпті қарап отырсам, ақша болады. Қазір оқытушылар мен ректор арасындағы дауды білім және ғылым министрлігінен келген арнайы комиссия тексеріп жатыр. Мәншүк Асаутай, Саният Ойкен, Санат Нұрбек, Азаттық ТВ.